менен жауап та жазып жатырмын. Қазіргі енді осы кезде мынау Facebook болсын қарап отырмын да, халық нені талқылап жатыр қазір деп. Қазір көп жағдайды талқылап жатқан мынау кешегі мынау жер сату, одан кейін тағы осы мына тіл мәселесі болып жатыр, осы дін мәселесі болып жатыр. Бірақ айтқанмен енді мен енді бұның бәрін жазып қойдым, жазғанмен оны түсіне бермейді. Неге түсінбейді осы? Осы жете деген не, сана деген не, осыны қалай болсын, біз ақылды қалай өсіреміз? Негізі тақырып осындай болу керек. Біз қазір осы жұртқа жаңа білім берумен емес, жұртқа ақыл берумен айналысуымыз керек та. Біз енді келесі тақырып не? Қазір осы болып жатқан қоғамда мына апаттар болып жатыр. Мен осы 6 ай бұрын жазып жатырмын, осы қайда қандай болады, мына көбісі болмайды, көбісі не болады, неге болмайды деген сұрақты. Оны енді Құдай өзі біледі қайсынды, бірақ біз хабар келді. Біз осы тақырыптарға енді көрдің бе, қазір осы барлық нәрсе қазір айтады, енді көп жерде зерттеген мына адамның дейді табиғатқа бұла әсер жоқ дейді. Жаратылыс өзімен өзі мына қуатын. Керісінше әрбір адам осы біздің осы біз әрбір адам біз осы табиғаттың құбылысына біз жауаптымыз, соған біз әсер береміз. Көрдің бе, себебі адамның жанын жаратқан. Осы адам жанынан ғана бүкіл хайуанаттар, бүкіл нелер шөпке дейін осы адам жанынан пайда болады. Ақпарат. Біздің сонда қазіргі табиғаттағы бұрынғы біздің ата бабаларымыз біздің осы жерімізді, табиғатымызды бізге осылай беріп өткен, біздің әр шөбіміз де жеген тамағымызда ата бабаларымыз сөзі үні тұр. Біздің міне жерде тұрған, жерде айтқан, сенде жерде бүкіл нәсілдің бәрі біз жерде топырақта тұр. Оған жаңбыр жауса, қарап отырсаң неше түрлі жәндік пайда болады, неше түрлі. Осылардың бәрі біздің кезіндегі ата бабаларымыздың қаны, осы біздің ата бабаларымыздың нәсілі осы жерде тұр. Енді қазір біз сол жерге былғап жатырмыз. Енді жердің өзінің тыныс орындары бар. Олар жердің төменгі анау нұр шакрасы мен жердің астында жұмыртқа сияқты өзінің чакрасы бар. Бар қуаттың бәрі сонда тұр. Біз аспаннан іздейміз, біз жоқ қой, жердің ішінен жаратылып қалған. Солда сыртқы күлгін ақ түсті, ортасында сары нұр. Сол сары нұр бастапқы нұр. Сол сары нұр мен біз бүкіл табиғаттың мысалы сол нұр бөлінген кезде жердің қызуы артады. Сол нұрға байланысты біздің ауа райымыз өзгеріп отырады. Ал сол ауа райының бәрі қайдан? Біздің әуелі әмбелерден, қабірлерден, зираттардан, үшінші, мысалы бірінші, екінші, үшінші, төртінші жердің қабаттарының жаңағы қуаттары, қуат көздерінің жалғанымен біз мына табиғатты я бүлдіреміз, я болмаса біз өзімізге керекті табиғатты қалыптастырамыз мінекей. Яғни адаммен байланысты. Адаммен байланысты. Әрбір адам өзіне өзінің мына қуатын, өзінің қуатын мына біз не қуаттарды керек емес қуаттарды біз соны өзіміз қорыта аламыз. Қазір салафизмде осымен не болады? Екі аралықтағы, екі аралық нәрселерді мен бостан бос жаратпадым деген, ол ойыншық емес деген. Егер де ойыншық керек болса, Алла өзінің қасынан жаратып алар еді деген да. Сол не екі аралықтағы мына қуаттар қазір бізден шыққан, міне бөлінеді ғой жанымыз. Мәшһүр жасам айтып кеткен үш қасиет: ойлау, есту, көру. Осы үш қасиет адамнан бөлінеді. Ол жанмен бірге шығады үш қасиетіміз. Көрдіңіз ба? Сонда енді жан әлсіз болатын болса, ол қаңғып кетеді. Соны мәскүр жұмысымды жақсы ұғыны. Ол не істейді? Мысалы жалаңаш, дәретсіз деген адамдардың өрісіне қосылады. Өрісіне әсер береді де, оның сондай не береді. Неше түрлі ой салады, не қылады, өзінің қылығын бұрады. Жындану деген өзі сондай. Жын деген сол ғой енді. Жын деген сол ақпарат дейді. Енді қазіргі бізде қанша жылдан біз ондай тазартумен айналысқан жоқпыз ғой. Совет үкіметінде қанша жыл болды. Кезінде біз бабаларымыз барлық мына таза ұстаған. Бүкіл бізді қазақ қанша жерде өмір сүрді, сол жер бүлдірмеуге түскен. Біз сол екі аралықты бүлдіріп бардық. Сол қуаттар қазір шабуыл жасап жатыр. Қалай болса жұрт ақылын аздырып жатыр. Қазіргі мына бүкіл мына араб елдерінен бұны тарап жатқан себебі олар қабірдегілерін ұмытып кеткен. 60-шы сүре 13-ші аяттан сендер деген қабірдегілерін ұмытқандай кәпір елдей болмаңдар деген. Мына қабірден шығатын қуаттардың бәрін соны адам жүктейді оны. Соны біз жүктелуді меңгеруіміз керек еді. Осы ата дәстүрін үзіп алдық та сол жүктердің бәрі қазір тіпті мына елбасымыздың өзінің отбасына қазір шабуыл жасап жатыр. Көрдіңіз ба? Елбасымыз ерекше қорғалатын тұлға болып есептелу керек. Ерекше қолғару керек. Құдайдан не орын. Бірақ қазір елбасының өзінің семьясына бізді ақпарат алып отырмыз, шабуыл жасап. Кез келген адам қазір шабуыл жасап жатыр. Енді кезінде осы жақта еврейлерде болған. Еврей халқында, Израиль халқының қаңғып кеткен себебінің өзі осындай. Сендердің жүректеріңе күшті әскерлер кіреді деген. Енді осы екі айда үкім түсті, екі айда осындай
қуаттар, жын қуаттар адамға кіре бастайды. Халық арпалса бастайды. Көбісі мешітке қарай жүгіретін болады. Көбісі неге қарай жүгіретін болады? Жаңа зираттауға. Бірақ айтқанда екеуі де дайын емес та. Қазақ халқында қазір екеуі де жоқ. Бізде қазір мешітімізде де бұлғанды қарасаң мешітте дұрыс намаз оқуға болмайды қазір. И сасығыз қалай осылай сұрт кіріп отыр. Тағып алып негізінде бірде бір мешіт жоқ қазір. Ол кім келді? Келді айтып садақасын берді. Жалаң аяқ, жалаң бас келіп мешіт бүлдіріп кетіп отыр. Сол сияқты кез келген қазір әулиенің басын көрсең, ол бұлақ қой енді ойдың болады. Кез келген қазір әулиенің басына барып қарасақ, әулиенің бастарында кәні әйелдер шалбармен болып отыр, еркектер жалаң бас неғып отыр. Яғни ол сыртындағы киімдер, жаман лас киімдер сол жерге тасып кетіп отыр өрістен. Қалып қойып отыр сөзде. А келесі енді тазадан барса, ол онымен жүктеледі. Міне осындай бір жағдайға түстік. Біз қазір осы әулен билердің басы жерден қуат көздерін бәрі сол бұлақтар тазартылу керек. Солардың бәрінде рухани полициялар тұру керек. Құран оқылу керек, Құран тек таза жерде оқылу керек. Сол кездері болып, кез келген мынау ауру, кез келген нәрсе өзін дәретін болмаса, әне жерден шипа табады. Құранға жалғанады. Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан: "Сендер Құранды көбірек оқыңдар. Олар жерден шығатын жарық пен көктен тұратын жұлдыз сияқты" деген. Көрдің бе? Құран үш түрлі: жерден шығатын жарық, ой жарығы бар, көктен жұлдыз бар, және Құран бар. Құран оқымдағы екі аралықта тұр. Біз Құран арқылы ана екеуін меңгеруіміз керек. Қазіргі салафизмде барлығында кілті айналып келгенде біздің сол екі арықтағы жүктерді тазартуымыз керек. Ал ол екі арықтағы жүктерді енді ол жастар тазарта алмайды. Тағдым. Көрдіңіз бе? Осы жас келген, 40 жас кеткен осылардың бәрі осы халықтарды ұйымдастыру керек. Сол әр қайсысы енді өздерін ата басын, әруақтарын көтеру жолына шығу керек. Ол тағы не? Ол қанмен. Бұндай оқиға бұрын пайғамбарлар заманында болған. Пайғамбарлар заманында осы халық азған, осындай үлкен соғыстар болған, осы дәл осындай мынау салафизм десең, бірін-бірін қыру, бірін-бірін қыны, бірінен бір діндерін тықпалау дегендер болғанда, сол уақытта мына Алладан үкім түсіп, сол Дәуіт пайғамбардың кезінде оның алдында осында құрбандық жан жақтан 50 мың сиыр өгіз салу, 50 мыңдап жаңа қойдысы, 100 мыңдап қойды салу осындай қанменен тазарған. Ол замандар алғы құрбандықпен тазартып отырған. Енді ол дін бірте-бірте дамыды келді, осы қазір ислам болып тірелді ғой. А біздегі не болса құрбандық салып, бір жағынан біз бір дастарханнан ас ішеміз, сол еттерді таратуға болады. Оның бәріне құрбандық салып, Құран оқып, әр қауым, Алла айтқан, әрбір қауым өзін өзгерткенше, Алла оны өзгертуші емес деген, әрбір адам өзінің жеті атасын түгелдеуге тырысу керек та, Құран оқу керек, соған зираттау керек, сол құрбандық шалу керек, сонда әруақ көтеру керек. Әруақтар көтерілгеннен кейін біздің мына екі арадағы жүктер жүктелуде өзін өзі жүре бастайды. Жүктер азайған сайын балдарға, біз мына жастарға кезінше біздер еркін олардың оқуына, еркін ізденуіне, еркіндігіне біз мүмкіндік ашамыз үлкендер. Біз керінше қазір үлкен я кемпір жоқ, я үлкен жоқ, бәрі көшеде жалаңаш көшеге шығып кетті. Құран дегенді ешкім білмейді. Сонан кейін жастар азбай кетсін. Ана жастардың бәрі кеше Ақтөбеде болып жатқан, бәрі жатқан сол жастардың бәрі өзіміздің туысқандарымыз ғой. Осылардың бәрі кінә кімнен? Біздер үлкендерден. Мінекей, әке шешелерден болып отыр. Біз осыны ұмытып кеттік. Біз ақсақалдықты, үлкендікті, осы жүктерді тазартуды ұмытып кеттік. Әрбір адам, әрбір ақсақал 10 адамға, мысалы маған хабар келді 9 адамға не бердің деп жүректен. Мына менің оқыған Құраным, оқыған намазым, оқыған құлшылығым, Алланың нұр жинап отырмын ғой. Сонымен бөлісім керек. Соны Құран дескен, ғалымдар мен машайықтар, залымдар, олар алтын күмісті жинап алады да, Алланың жолынан тозады дейді. Қазір көп дінден істейді, сен ешкімге тиіспе, Құранды оқы, намаз оқы, сен тек жәннаттық болсаң. Жоқ. Біз қуатымызды беруіміз керек бір-бірімізге. Ол қуат мен, соны пайғамбарымыз айтқан. Егер менде Ухуд тайында алтын күмісім болса, алтын оң жағыма, сол жағыма, артыма, алдыма берер едім деген. Бірақ қауым шығады деген сондай. Мына оң жағын артына, оң сол жағына береді, үш жағына. Алдын айтпаған. Сондай қауым болады деген. Сол қауым қазақ қауым. Ал алдына беретін, алдыңғы жаққа мал жинау деген, яғни қуат жинау, ол тек қана бір үлкен мына тақуалықтың әулетін жоғары дәрежесіне жеткен адамдарда ғана болады. Үлкендерден алады. Оны ұжынан дейді, оны Шәкәрім атамыз айтып кеткен. Мәңгілік жан жинау.